Пандемияға байланысты бүкіл әлемде іскерлік белсенділік төмендесе, Қырғыз қор биржасында құнды қағаздар саудасының көлемі артып келеді. Бұған елдің Евразиялық экономикалық одағына мүше болуы да әсер етсе керек. Одаққа кіретін мемлекеттердің кәсіпкерлері Қырғызстанға инвестиция құюға мүдделі. Тілші әңгімелейді. Қор биржасы мен Қырғызстан бүгінге дейін қабыспай келген ұғым секілдеді. Енді дұрыс қой, шетел инвесторлары жергілікті кәсіпорындарға аса қызығушылық танытпады. Демек активтері де жоғары бағаланбай келді. Енді көзқарас өзгеретін секілді. Қырғыз кәсіпорындарын қазіргі нарыққа бейімдеу, бәсекелестікке икемдеу жоспары жүзеге асырылады. Жұмысы жүріп кетсе, акцияларын жоғары бағамен саталады. Экономикаға қан жүгірту деген сол. Қырғыз нарығын игеруге Қазақстан мен Ресей кәсіпкерлері білек сыбануы мүмкін. Еуразиялық экономикалық одақ сондай қадамға баруға мүмкіндік береді. На сегодняшний день роль Кыргызской фондовой биржи. Қазір Еуразиялық экономикалық одаққа мүшелдермен өзара экономикалық байланысты нығайту маңызды. Қырғыз қор биржасының міндеті отандық компанияларға капитал тарту. Соңғы жылдары биржада сауда көлемі артқанын байқап отырмыз. Мысалы, өткен жылы 12 миллиард сомды құрады. Бұл бизнес қаржы нарығына түсіністікпен қарап, инвестиция тарту үшін акция мен облигацияны жиі шығара бастағанын көрсетеді. Коронавирус пандемиясы инвесторлардың қор нарығына көзқарасын өзгертті. Айналымда тек-тексерілген құнды қағаздар жүретіндіктен қызығушылығы артты. Ал Қырғыз қор биржасы олардың сеніміне ие болып, активтерін жергілікті депозитариде сақтайтын болды. За последние 2-3 года. Соңғы 2-3 жылда тұтынушылар жергілікті құнды қағаздармен қатар шетелдік акциялар мен облигацияларды сақтай бастады. Бұл құнды қағаздардың мемлекетаралық саудасын жүргізетін мекеме ретінде орталық депозитариге сенімі жоғары екенін көрсетіп отыр. Қор нарығының дамуы жергілікті кәсіпкерлерге де тиімді инвесторларды табуға уақыт көп кетеді, ал қаражат қазір қажет. Қаржы саласының мамандары орта бизнес қымбат несие алудан гөрі акция немесе облигация шығаруына болар еді дейді. Бұл қырғыз кәсіпорындарының капиталын арттыруға және дамуына жол ашады. Жұлдыз Атагелдиева, Бахыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан.